Хейо достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Эди және де бұл бізде Эди Форфен бір күндік влог. Яғни мен сендермен бүгін бір күн целый день өткізетін боламын. Менің бір күнім қалай өтетін өздерің көретін боласыңдар. Сол машинаны қыздырып қойдық қазір. Енді қазір қыздырып оны аманға барамыз, аманды алып кететін боламыз. Сендер үшін арнайы керемет контент бірге істейміз деген ойдамын. Бүгін менімен до конца бол. Неге дейтін болсаң, өйткені мен саған бүгін қызық контент көрсетемін деп ойлаймын. Бүгін бізде жалпы қысқаша айтқанда бізде не болады бүгін? Бүгін бізде біз наконец-то компьютерді обновить ететін боламыз. Біз бүгін GeForce RTX 4070 Ti заказ берген болатынмын мен. Айдаладан үшін заказ берген болатынмын. Соны бүгін аламыз, компьютерге орнатамыз. Компьютерді өзімен бірге алып қойған болатынмын. Қазір көрсетейін. Кайф қой десең. Мінекей мен компты өзімен бірге алып қойған болатынмын. Ішіне менде GeForce RTX Gigabyte фирмасынан 3060 етін. Енді қазір бұны біз 4070 Ti Polit фирмасынан соған ауыстыратын боламыз. Комп менде осындай примерно. Және де басқа да қызықты нәрселер бүгін көп болады деген үміттемін. Бүгін арнайы сен үшін дерзкий контент. Ал, погнали. Егер де сен қазір қандай көлікпен жүр, бұл AD Forbes дейтін болсаң, біздің көліктің есімі Cherry деген көлік. 7 Pro версиясы 2022-2022 аяғы жағы, яғни почти 2023 жылғы машина десек болады. Енді салон бойынша өздерің көріп отырсыңдар осылай. Жалпы машинаға обзор жасап көрсеткім келеді, бірақ қазір емес. Менде уақыт тапшы қазір. Мен қазір Аманға тез барайын, Аманды алып кетейін да, одан кейін барып, ол бізге блогерский камерамызды алып шықсын. Одан кейін барып, сендерге бүгінгі бұл машинаны қазір көрсетіп қалармын, обзор жасап. Машина қазір кір-кір, неге дейтін болсыңдар, өйткені өздерің көріп отырсыңдар, қазір қар жауды бәрі барлық жақта, далам бәрі лай, слякоть, в общем, машинаның бәріне шашыратып бычыт қылды, үшін бір сөзбен айтқанда ше. Но ничего страшного дейді ғой, машинаны жуа саламыз, бұл проблема емес. Ай, блин, бір сағат жетіп жатқан қарашы, отырып алып сағатпен стори түсіретін ше. Ничего, он қазір исправить ететін боламыз. Менде бүгін заказ, тағы да бір заказым бар, бүгін келу керек етін. Сол заказды алғаннан кейін сендерге тоже көрсететін боламыз. Соска бір стори түсірмеймі, отырып алып былай. Аман әлі білмейді негізі, Аман әлі білмейді мен оған баратқанымды. Бірақ дегенмен енді ұйқысынан оятып, ол үшін азағым деген сағат 12-ден кейін болады. Негізі мен қазір сағат ровно 12 болды. Сағат 12 болды. Енді қазір Аманды барып оятып, дальше өзіміздің тірліктерге кірісеміз деген ойдамын, родной. Скоростьті 60-тан асырмаймыз. Неге дейтін болсаңдар, өйткені барлық жақта қазір бізде сергек деген камера орнатылған. Ойбай. Жай. Сергек деген камера орнатылған, 60-тан асырсаң сразу штраф келетін болады. Сол себепті нарушенияның қажет жоқ. Міне өздерің көріп отқандай, төбеде қазір бізде сергек камерасы орнатылған, мінекей. Қалайсыңдар көрермендер, жаңа Еди айтты, мен келе жатырмын, соны шықты деген ғой, ездерге айтып болған соң мен де вообще енді ұйқыдан тұрғанмын ғой. Маған қарасаңдаршы, енді ұйқыдан тұрдым, енді кетіп бара жатырмын, қазір Едиді барып нетіп алатын боламыз, күтіп алатын боламыз ғой, астыға келіп тұр. Алаяқтанын. Кик. Что-то ешкім жоқ қой вообще. Келетқан сияқты еді ғой, бір адам. О қайда, біз күткен адам келе жатыр. Анан қырсыңдаршы. Көрініп тұр, көрініп тұр. Аманның үй жағына келдім. Тұрсын қара, біздің блогерский камераны алып, дайын дейсің ғой, бирабас, ролтын бас. Иқсы қанбаған сияқты жігіттерін, еғымай. Есік ашсай дегесің ба? Чё там? Ничего. Сен бес пирог ойнайды көрдің ба? Серьезно ма? А что, зарядқа қоймағасың ба? Камераны ағаш. Ол тез бітіп қалды ғой батарейка. Мынау бітпейді мынау. Садись, братишка, погнали. Ё-моё, бүгін біз RTX, короче, алатын күніміз ғой. Ё-моё, наконец-то, неужели 4070-ге жеттік, е? Қойшы, маған подарить не жатыр ма? Ой. В общем, жігіттер, біз қазір барып доставка жасайтын компаниядан барып өзіміздің жаңа RTX-імізді алып кетеміз. Одан кейін барып сендерге ол моментті көрсететін боламыз. Погнали? Погнали. Йоу! Что там?
Чё там? Чо там, вот там, Чё там? Мынау біздің Тараз десейші. Ол біздің Тараз. Таразда не? Ештеңе десін. Таразда негізі жазып отыратын қазір қыз деші. Бізде Таразда негізі жалпы кішкентай қала по идее бар ғой. Бірақ дегенмен ол біздің қаладағы адамдарда әр семьяда минимум 1-2 машинадан ғой. Сол себептен қараңдаршы мынау. Кішкентай қалаға по идее, кішкентай болғанда қала кішкентай. Достойный средний қалаға мынаншама машина пробка деген уже пайда болып бастады бізде де негізі. Несі? Әр семьяда 2 машина дейсің ба? Иә, бізде Тараз сондай, әр семьяда 2 машина, үйінде әйелде күйеуде айдайды машина. Одан кейін бала салам деп шығады, 3-ші машинаны сатып алады, сөйтеді де біздің қалада үшін бір семьяда 4-5 машинадан болады, сөйтіп, короче, жестко пробкаға түсеміз ғой постоянно ше. Мен неге жаяу жүрмін? Постоянно болғанда, негізі постоянно емес, но час пикқа түскен кезде, мысалы, азанда жұмысқа баратын болсаң, сағат 8-де, сен жестко кешігіп барасың, потому что бізде главный улицада 3 қатар машина полный болып тұрады, в общем. Әрбір семейде 2 машинадан, менде машина жоқ, неге? Өйткені семья жоқ пока дегенсің ғой. Қашан семьянин боласың, сол кезде сенде де 1-2 машина болады. Болды ғой, үйлену керек үшін ше. Тошна бола ма? Үйлену, ертең машинасы ұтпайын ба? Өзіңе болады. Ақшаң табасың да, сатып аласың. Біз, короче, қазір жігіттер доставка жасайтын компанияға жақындап қалдық. Ол жерде білмеймін, рұқсатын бере ма, бермей ма түсіруге, өйткені ол жерде конфиденциальный заттар бар негізі. Бермейді рұқсат. Иә, рұқсатын бермеуі мүмкін, сол себепті. Бірақ олардың сұрақ береміз, түсірсек бола ма деп. Егер рұқсатын бермесе, түсірмейміз, егер де берсе, түсіреміз ғой. Если бермейсе, бірі бермедің ғой деп олар ұрсамыз. Бірі бермейді, шөл дала дейді. Чөл дала деген қажер ол? Дубайға кетіп барады ғой. Кетші? Саудовская Аравияға кетіп барады ғой. Тараздан кетіп барады ма кәдімгідей? Аха. Базар жоқ. Мынау бізде самал дейді. Самал емес, смол. Блин, осы мол екен, әдейі айтып отырмын ғой. Әшейін мол. Ты чё? Осы мынау бізде монитор. Жігіттерге машинаны көрсетіп жібергім келіп тұр, бірақ машина кір болып тұр. Кім жуып береді екен? Конечно, Джамбо десең. Мынау у меня скорость, если что. Мына жерде подогрев бар. Бізде, короче, мына жерде пленкада әлі көлік тұр. Неге дейтін болсаңдар, өйткені бұл сенсорный, и бұны сырт тастауы мүмкін. Әлі бронепленка жабыстырған жоқпын. Бұл жаңа айтып өткенде 2023, почти 23 жылғы машина, 22-нің аяқ жағы. В общем, ештеңе үлгеріп отқан жоқпын, пока что кішкене уақыт тығыздау болып тұр. Дегенмен енді бірақ бәрін жасаймын деген ойдамын, бәрін бітіремін деген ойдамын. Бітіресің ғой? Аңғыршы подогрев. Көттің подогрев, бұтындық, осы мына жерде подогрев, сейген подогрев бар, қарасаңдаршы. Прям ысытып жібереді ғой кәдімгі десе. Бірақ қосып жібердім, мен өшір салу керек. Қалай өшіреді оны? Өшірмейсің оны? Оны мен ғой қосып жіберген. Оны былай өшіресің. Сөйтіп айтты. Почти ыстық болып кетті, қоймей. Солай кеттік. Так, Джиги, короче, біз жаңа компанияға келдік. Сөйтіп біз влог түсіріп жатыр едік, көрермендер үшін давайте біз бір түсіріп жіберейік алып отқанымыз десек, сөйтсек, жоқ, бізге болмайды, бізде адамдардың неше түрлі доставкалар бар, заттар бар, оны елге жаюға болмайды деген, в общем, бір өздерінің правиласын айтты, біз жарайды көне салдық, бірақ дегенмен енді қазір біз товарымызды шығардық, долгожданный қанша уақыт күткен, Короче, қазір мен сендерге ол затты көрсететін боламын. Мен қанша уақыт күттім оны, ол бізге айдаладан келді, біз заказ бердік, пока Қазақстанда сатылмайды, бірақ дегенмен енді жақын арада уже келеді. Ол зат бізде қандай зат? Ресига. Мано, кәдімгідей пачка, короче, не істек болған ғой, мынанша қаптап тастаған ғой, қараңдаршы, болып бар ғой, мәно, жестко деп. Сол ғой, ё-моё, реально в натуре бір блок қой, компьютерный ПК ғой, қарасаңдаршы, былай қойшы жерге. Олай емес, ПК қалай тұрады, ё-моё, ағаш екен ғой, ағаштарды досың болса, ағаш атмейді, кажется. Даже былай тұрмайды негізі, но все равно, мейлі, ладно. Я иіс тұрады, қарасы кәдімгідей блок қой, ема. Жерге несін аналың? Базар жоқ, бірақ ё-мо. Осы затты мен біраз уақыт күттім, компты обновить ету үшін, бағана көрсеттім, комп қандай екенін менде. Бірақ дегенмен енді мынаны қосқаннан кейін мен компым вообще мощный болады деген ойдамын. Примерно бағасы, даже примерно бағасын айтамайын, мен бұны басқа елден заказ бергеннен кейін бұның бағасы басқа. Қазақстанға мен пока примерно айтпай тұрайын бағасын, неге дейтін болсаң, өйткені бұның бағасы совсем өзгеше болады Қазақстанда ше. Сол себепті не дейміз енді, мына біздің затымызды алып барып офисқа алып барайық. Офисқа алып барғаннан кейін, в общем, ашып ішінде не бар екенін көрейік. Мен жалпы негізі әлі көрген жоқпын, көріп отырсыңдар, әлі ашылмаған.
Жабық. Мен сосичкам не істеп жатсың, О май гад, мен бүйтіп жақындаған кезде былай. Тесімді ашасың, оны көрдіңдер ма, күшпен. Қолдың күші. Мұнайға сағат жетіспей тұрған қараш. Аман, қара. Мұнайқта сағат тұрса қалай болады? Сағат тұрса қалай болады негізі? Сен видеокарта алдың, сағат алу керек Е, бүгін күн емес па? ненің? Валентин брат. Валентин братпен общаться етпейміз, ол біздің праздник емес. Бүгін обычный вторник па? Бүгін обычный вторник, обычный Аман, обычный машина, обычный мен. Самый необычный нәрсе бұл жерде біздің видеокарта. Қоймайды дейсің. Машинаның бәрі кір болып кетті, негізі машинаны жуып бір тазалап қою керек. Бұл менде Infiniti QX X2 2000 максимум турбо 1.5 2.3 литра деп қойды деймін. Короче, жесткий Infiniti. Ойнап айтамын, Infiniti емес, бағана айтып қойғам мен негізі Cherry деп ше. Cherry. Көлікті жуу керек. Көлікті жуу керек. Аман, что там көлік жууға желание бар ма? Смело. Точно, ана просто көлік кәдімгідей кір болып кетші. Одан кейін жігіттер, мен де сендерге бір сюрприз. Бүгін біз Нұр Channelға барып қайтатын боламыз. Яғни Нұрмұхамедке барып, қалжыдайын біліп қайтайық, кішкене әңгіме айтып, сендермен сәлемдесіп, сөйтіп дальше влогымызды жалғастыратын боламыз. Бірақ оның алдында не істейміз аман? Машина жуамыз? Машина жуамыз, точно ма? Точно да. Одан кейін барып четкий машина әдемі қылып түсіруге болады да. Вух етші. И жігіттерге конкретно көрсетуге болады одан кейін. Не дейміз ал? Все, затымызды алдық. Ал енді дальше тірліктерімізге кірсейік. Let's go! Ұрыш камера ұрыш. Камераны ұршы? Ұрсай ақа. Олай емес, нормально ұрсай. Жоқ, нормально ұрсай кулакпен. Кулакпен былай болса ақырын қойып. Бірақ сындырып тастама камераны, абайлап түсіретін затымызға қамырға. Давай, жай бер. Резко ұрыш бірақ. Оншайын соқал. Жоқ, натуре оншайын соқал, резко ұрсай. Олай емес бұлай. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different... В общем, как-то осылай машинаны жүк тазалап қойдық, соскалар қойдық. Енді видеокартамызға потихонечку оралайық. Барып Нұрмұхамедпен кездесіп қайтайық. Одан кейін барып видеокартаны наконец-то ашатын боламыз. В общем, Нұрикқа келдік қазір. Нұрик айдолды келе жатыр қазір, жақындық келе жатыр. Так, Нұрикті қазір түсіріп көрсетіп жіберейік. Келе жатыр, потихонечку келе жатыр. Бұл да влог түсіріп жатыр дейсің, ол потихонечку. Бәрі блогер дейсің. Мынау да влог түсіріп кеткен дейсің. Йоу! Уағалейкум ассалам. Қалайсыңдар, жігітлерім? Тема, өзің қалай? Тоже влог па? Нұрлайф арнасынан жаңылды сәлем! Йо, что там, қалайсыңдар, жеге? Бізде де влог түсіріп жүріп, четкий, дерзкий. Прозрачный ғой телефоның? Прозрачный, конечно. Но не түсіріп жүр екен. Бәрі влог түсіріп жүр дейсің. Сол ғой, бәрі влог түсіріп жүр әйтеуір. Что там, не хабар, не жаңалық қылып отыр? Переходтар үйрендер, қолдарыңыз жатыстайсыңдар, дік дейсіңдер. Біздің переход вообще дерзкий. Дік етесіңдер. Что там, не хабар отыр, не жаңалық қылып отыр? Жаңалық қаншелік сол жүрген, ұйқыдан тұрып, сол ары-бері, движение, головокружение. Не өлі бәрің блогер көркесіңдер. Сендер сүргенсің, мен де жалғастырамын. Бір идеялар туындап жатыр, соны іске асыру керек. Что за идея? Ай, вообще түсіндіре алмаймын, өзім істеп көрейін бірінші. Все, көмек керек болса, смело шақыра берсең болады. Қалаға біздің неңіз қалай?
Станыңызға лайық. Үстіңіздегі киіміңіз қанша тұрады деген сұрасы. Мына үстіндегіні ағам берген деп қойсың. Штаны ағам берген. Мен негізі қайсы өзімдікі емес. Соседтен сұрап алдым десе кейін шығар есіне. Тура сенікі сияқты. Менікі бәрі інімдікі дейсің. Так, Джеги біз, короче, Нурикпен қоштастық. Өзімізге керек бір затты алдық Нуриктен, ол да влог түсіріп екен. Если что, арнасына кіріп көріп, в общем, лайк, комментарийларын қытырлатасақ өтсіндер болады. Йоу, что там, келесі біз жалғастырамыз. Бізде қазір бір заказым келді. Біраз болып күтіп жүрген ол заказ, сол заказы бар, алып кетеміз да. Одан кейін офисқа барып, видеокартаны распаковка істейтін боламыз. Неужели наконец-то? Шашып кеттім уже. Ашқым келіп отыр адам. Слишком беу көріп болса, орышын не бар екен көргім келіп отыр. Что там, предвкушение қалай? Кеттік, поехали, let's go. Қызыл жасыл келеді, қараман. Let's go. Так, короче, Джеги, біз заказ берген затымыз келді. Мына сендер керек емес данныйлар бар. Сол себепті Джеги қазір мынаны распаковка жасайық, мына слайдер. Не екенін әлі ешкім көрген жоқ, не Аман да білмейді, не сендер де білмейсіңдер. Сол себепті қазір распаковкасын көрейік. Так, предвкушениесіңдер ма? Не екен бұл? Бұл не екен бұл? Лампочка. Так, бұл зат распаковать үшін бізге пышақ керек сияқты ғой, ё-моё. Пышақ керек емес, онан қара күш беріп қой, қара күш. Қолым қайдан қып-қызыл ғой, Каспийдің несін қып-қызыл. Пакетінің жоқ өткен қалай кетті, мынаған қарасақ қан сияқты. Где-то бұл қан емес, бантик берші, пожалуйста. Так, аштым. Примерно догадка не ол? Маған сұрасың ба? Сенен сұрасың. Сағат. Сағат. Қаяқтың білдің ол сағат екен? Кассио. Может, сағат емес шығар. Жоқ, сен қаншамыз болды ғой жүргенге алам деп ше. Көріп қойыпсың ғой, жазып тұрген сыртында Джеги. Бұл бізде сағат, қандай фирма екен айтпай қойып, бұл міндетті реклама емес, просто өзінің анаған бір сағат. Ал, что там? Влогқа бірінші сендермен бірге көретін боламыз. Тадаң. Бау! Ой. Вот так, былай ашамыз, былай саламыз. Қазір шашып қалады. Мен бұны білесің ба? Упаковать еткен екен. Мен бұны білесің ба? Сразу білдім ғой, даже қызылмен тұрған кезде ше. Потому что сен маған айтып жүрдің ғой. Мінекей, Джеги. Осындай сағат. Четкий, дерзкий сағат. Давай, тақшы. Регулировкасын істеу керек сияқты ғой, бұның ше. Де сағат деп. Адамдар көтеріліп кеткен, біз жоқ сағатсыз. Деу сияқты сағат ше. Қайсы? Деу екен, по идее, регулировкасын істеу керек енді. Что там, қалай? Бағана айтып жүрген сағатым осы. Бағанан бері, короче, Джеги. Мұнайқа бір сағат жетпей жатыр деп айтып жүргенім осы. Менің, короче, четкий, дерзкий сағат жүріп тұр екен. Сағат бізде қанша болып тұр? Қазір ровно, прикинь, 22 көрсетіп тұр ғой, базар жоқ. Сағатын дұрыстап бері жерді ғой, теу. Енді бұл сағатты бізге дұрыстау керек болды сонымен. Енді бізге самый соққа кірсек, Джеги, ол бізде не дейтін болсаң, опять таки видеокартаға ауысайық. Мадел, шашып көттіңіз, ашқым келіп отыр. Қойши не? Қойши, десе. Все, Джеги, погнали. Так, мұны жігіттер, біз қазір офисқа келдік. Енді қазір видеокартаның распаковкасын бастаймыз. Біз бұл жерде чисто съемочный процессті, в общем, организовать етіп қойдық. Қазір осыны әдемі қылып сендер үшін түсіретін боламыз. Блин, енді бұл туре бар ғой. Менің ПК-мен бірдей ол кәдімгі. Ана қараса, менің ПК-м тұрсын қарандар. И бұны қарандар. Қалай упаковать етіп тастаған әйтеуір, ё-мо, осторожно, стекло деп тұрып, короче, қауіпті шыны деп жазып болған. Енді осыны қазір қай жер алды, қай жер алды екенін де білмейміз. Қазір енді қолды распаковать етіп, бәрін конкретно четко, дерзко, как были риска қылып тастайық. Так, операторға жібереміз камераны. Оператор түрін қарандар, бұйра бас. Анан қарасашы. Ролтон. Қарасашы? Екеуін қарасашы? Қарасы. Бұлық қой? Ол не? Нағаранда жігіттер, Аман, анақта тұрған мен деп па. Аман чектің арнасы 1 миллион емес, 100 мың подписчик. Нақта Аман нижнеймен заказ беріп болған ғой. Ой, ағашына, қандай? Жүрек тұрған, жүрек жоқ. Қандай жүрек? Бұл жерге жүрек ешкім істемейді ғой. Ё-майо, YouTube сендерге арнайы не дейді андай. Жүрек қосыңдар, ё-ма, ондай болатын болса конкретно ана қарадан тұрсын. Бұйра бас. Басың бұйра, ролтын шаш. Так, жігіттер. Бізде енді аман есен мұны распаковать етейік. Аман есен? Бізде мынандай
пышағымыз бар. Давай. Вообще кіргізген қорқып. Конечно, жынды ма? Ладно, мынау жұмсақ, по идее ше, жұмсақ негізі. Ал все, короче, Джиги, бастайық распаковканы. Ұзақ күте алмаймыз. Тапшы, по идее. Мына қарасыңдаршы, ё-май, қаншама пупырчатый, короче, қағазбен, немен, пакетпен орап тастаған. Мынау жестко, безопасно еген ғой ше. Мына қарасаң, Өзі маған да қызық болып кетті, ашшы. короче, так, давай, ашамыз. Мынаяқтан былай ашамыз. Так, все, ашты. Чё там, дайынсыңдар ма? Уже 40 деген қараса, 40 дегенді қараса, ё-моё, четко. Так. Оп. Коробкасын кешіп бердім, ё-моё. Сразу мынаяқтан ашсақ байқасыңдар. Полит деген фирманы байқауға болады, Джиги. Полит. Четкий фирма. Ашамыз. Айдан, әдемі екен, уже көріп атсың ол. Ема, соска бұны қарасай түрі. Бұл жігіттер, Polite GeForce RTX 4070 Ti Gaming Pro деген. Қараңдар, Gaming Pro. Давай, до конца аша енді. Ну, әдемі жесткий. Ал, долгожданный момент, Джиги. Облом болып қалады. Долгожданный, давай. Базар жоқ ма, коробка, натуре бәрі екен. Бір царапинасы келген ғой. Конечно, мынандайдан қалай урон алуға болады вообще. 12 гигабайт. Ема, Давай. мен бұны ойлап едім, бұдан кішілеу бола ма деп коробкасы. Ну, точно, мына қарашы мына. Мынаның ішіне төсек сап жатуға болады ғой, мысық иттерің жоқ па әйтеуір. Ё-ма. Давай, жарамыз. Ладно, бұл керек нәрсе негізі, по идее, жастық қой, натуре бар ғой. Натуре жастық қой. Теперь мынау бізде будущее. В натуре, ё-мо, баснословные бабки ғой, былайша айтқанда Gaming Pro Polite GeForce RTX 4070 Ti Джиги, ё-моё. В натуре. Мощь қана. Жастық берші, жата қалайын дегенсің. Базар жоқ ма, в натуре. Так, давай енді көп дейін ұзамайық, мынаны ашайық распаковкасын. Бірінші рет ашылып отқан қорап. Оп. Как всегда, бізді GeForce RTX қораптың ішіне қораппен таңғалдырады. Қара қораптың ішінде біздің алтын қазына. Так. Коробкасында жалпы не бар екен тағы да? Міне түрі примерно мынандай екен, сразу бізге көрсетіп коробкасында. Біздегі Polite фирмасы 3 вентиляторлы. Қорап ол достаточно андай не дейді ғой? Увесистый деп қойшы. Андай представительский, былайша айтқанда представительский. Игровой дейсіз, игровой. Polite Gaming Pro GeForce RTX 12 гигабайт. Джиги, оси көрдіңдер ма? Оси кәдімінде. DLSS 3-ші поколение, Retracing, яғни Retracing деген светпен жұмыс істейтін өте керемет функция. Reflex дейді, Studio дейді. Қойш! Әкеп. Давай көрермендерге бірінші көрсетейік. Мен өзім пока қарамаймын, сендердің реакцияларыңды көретін боламыз қазір. Что-там дайынсың ба? Қара қорап. Білесің ба? Қара қораптың ішінде айтқандай қазына. Білесің ба, көрермендер емес, мен ғой бірінші көреді. Ну, я по идее, но все равно көрермен менің алдымда көрейін деп тұр ғой. Давай. Ал, что-там, дайынсыңдар ма? Давай. Кеттік. О, сор. Вая, что это такое, Вася, эй? Короче, мынау защиткасы екен. Все, мен қарамаймын. Давай. Көрермендер көрсін. Бір, екі. Реакция берші. Бар ма реакция? Что-то не? Реакция ма, лайк басып отыр ғой. Бой. Мынаны қарасana. Жоқ, алдады екен. Мынау кәдімгідей
четкий ғой, қараш, қалай эстетично ғой, но кәдімгідей әдемі, қараш. Четко істеген, четко. Базар жоқ. Аксессуар дейді. Аксессуардың қорабын қараңдар. Так, осыны аш. Аксессуардың ішінде не бар екенін көрейік. Мынау. Не ғой, пиндар ғой? Я пин переходил. Мынаның несі качествосын қарасай. Качествосын қараш мына. Қалай четко, қалай істеген, бәрін идеально істеген ғой, өзінің бағасын ақтайтындай бар ғой, қараңдаршы. Базар жоқ. Так, аксессуарды былай қойайық. Ал енді ең бастысы бұл видеоның жалпы мынаның қалыңдығын қарасай, мынаны қарасай, мына қалыңдық базар жоқ. Менің компым, жеге, чтоб сендер түсіну үшін, менің компым, мынау комп, весі где-то, қанша болады на вес примерно? Примерно, білмеймін қанша болады. Примерно 7-8 килограмм болады. 7-8 килограмм болады. Мынау жалғыз өзі на гейминг. Весі стақпыш қара. Орғы прикинь. Доска ма. Мынаның вес қалдығын қараш. Ё-майо. Мен бұдан тонкий болады да ойладым, шыны керек бар ғой. Ал GeForce RTX Gaming Projectер оси бізде 12 гигабайт 3 вентиляторлы. Мынау базар жоқ. Мынау реально машина. Енді мынау мен айтайын ғой. Мынамен біздің комп вообще қымбат болады ғой ше. Біздің ютуберлардың комптары, жігіттер, сендер біле білсеңдер, өте қымбат болып келеді. Неге дейтін болсаңдар, өйткені біз рендер жасаймыз, видео түсіреміз, неше түрлі ауыр ойындарды түсіреміз. Сол себепті бұл видео карталары немесе материнка болсын, не болса да бұл бізге ең самый лучший егер былайша айтқанда. Менің комп обновлять етпегенге біраз болды. Менде RTX гигабайт фирмасынан 3060 12 гигабайт тұр. Vision OS-дан, бірақ ол уже меншін уже слабый оператор барған сайын, сол себепті мен қазір өзіме осындай 4070 RTX Panit фирмасынан заказ бердім. 3 вентиляторлы. Неге дейтін болсыңдар, өйткені бұл уже салқындатқыш жүйесі мықтырақ болады да, и қызуы да аз болады бұның. Мынаның ішінде дальше бұл ештеңке жоқ, по-моему. Вот ештеңке жоқ. Менің бір таңғалғаным, ішінде бір макулатура жоқ. Қайықта қағаздар аяқта, ё-майо. Так, давайте мен сендерге бұл туралы более детально айтып беретін болайын енді. Қазір әдемі ракурстан кадрлы түсіріп алайын, соның үстіне наложение жасап, звук қосып, әдемі қылып сендерге Panit туралы айтып берейін. Не істерін білмей кетпесің ғой, ладно. Кірсейік ал. Поехали. Let's go. Деген қолданбалар графикалық картаны пайдаланады. Бұл әсіресе фотосуреттер, бейнелер және 3D графикамен жұмыс істеуге арналған ойындар мен қосымшаларға қатысты. Онда өнімділік көбінесе графикалық картаға түседі. Ойын, шығармашылық және жұмыс үшін GeForce RTX өнімдерінің отбасы ең қолайлысы. RTX 4070 Ti бұл өнімділік пен энергия үнемдейтін карта. Ол 1440 пиксельден жоғары кадрлық ойындар үшін өте қолайлы. Сонымен қатар RTX 4070 Ti жұмыс үшін және шығармашылық үшін тамаша. RTX 4070 Ti бұл 2K форматынан жоғары кадрлық және киберспорттық ойындарға арналған өнімділік пен энергияны үнемдейтін карта. Танымал бәсекелестік ойындарда 1440 пиксель ажыратымдылықта шамамен 300 FPS көрсетеді. Бұл видеокарта кадр жиілігі шамамен 120 FPS болатын, 1440 пиксельде максималды параметрлерде ойнауға мүмкіндік береді. Ал DLSS-ті қолданған кезде 4K-да да ыңғайлы ойнауға болады. Дүние жүзіндегі ойыншылар жоғары кадр жиілігінде көбірек ойнайды. Өйткені жаңарту жиілігі 120 Гц және одан жоғары дисплейлер жиі кездесе бастады. Нәтижесінде көптеген адамдар төмен кідіріс пен жоғары кадр жиілігі ойындардың артықшылықтарын ашады. GeForce RTX 4070 Ti 1440 пиксель ажыратымдылықтағы RTX 3090 Ti-дан 3 есе жоғары болуы мүмкін керемет өнімділікті қамтамасыз етеді. Мысалы, RT режимінде Cyberpunk 2077 DLSS 3 бар Overdrive RTX 4070 Ti қуатының жартысын ғана пайдаланады.
GeForce RTX 4070 Ti 1440 пиксель ойын мониторларының әлеуетін барынша арттырады. Warhammer 40K, Dark Tide, Spider-Man Miles Morales сияқты заманауи сәулелік бақылау және DLSS 3 ойындарында 120-дан астам FPS ұсынады. Сонымен қатар RTX 4070 Ti, RTX with Portal және Overdrive RT режимінде Cyberpunk 2077 жаңартулары сияқты жолды бақылау, яғни Path Tracing және де DLSS 3 көмегімен гиперреалистік графика бар келесі буын ойындарында 60+ FPS үшін жеткілікті өнімділікті қамтамасыз етеді. RTX 4070 Ti сонымен қатар барлық танымал қосымшаларда графика және бейне және 3D мен жұмыс істеуге өте ыңғайлы. RTX 4070 Ti, GeForce GTX 1080 Ti мен немесе GeForce RTX 2080 мен жаңарту кезінде өнімділіктің үлкен секірістерін ұсынады. Nvidia DLSS және Reflex ойын қауымдастығының ең жақсы ойын тәжірибесі үшін танылған технологиялар. Керемет тегіс геймплей үшін жүздеген Nvidia DLSS ойындарында кадр жиілігін 4 есеге дейін арттырыңыз. DLSS технологиясы анықтамалық кескін сапасын сақтай отырып, өнімділікті бірнеше есе арттыруға мүмкіндігін беретін ажыратылымдылықтағы DLSS технологиясы анықтамалық кескін сапасын сақтай отырып, өнімділікті бірнеше есе арттыруға мүмкіндік беретін ажыратылымдылықты арттыру және жаңа кадрлар жасау үшін жасанды интеллекті AI пайдаланады. Reflex технологиясы 50-ден астам танымал ойындарда жүйенің кешігуін айтарлықтай азайтады. Reflex процессор мен графикалық карта арасындағы буферлерді жою арқылы басқару жауаптылығын айтарлықтай жақсартады. Нәтижесінде ойыншыға мақсат қою және мақсатқа жету оңайырақ. Соның арқасында ойындардағы жеңістер саны артып келеді. RTX жұмыс пен шығармашылық үшін ең жақсы құралдарды жайлылық пен өнімділікті ұсынады. RTX графикалық карталары RT және Tensor ядроларындағы 110-нан астам танымал жеделдету қолданбаларында 3D көрсету, бейне өңдеу, графикалық дизайн және AI негізіндегі құралдарды пайдалану кезінде теңдесі жоқ өнімділікті қамтамасыз етеді. Тұрақтылықты арттыратын Nvidia Studio драйверлері сондай-ақ күнделікті процесстерді автоматтандыратын AI негізіндегі құралдар жобалар мен идеяларды әлдеқайда жылдам орындауға мүмкіндік береді. Nvidia, Omniverse және Canvas эксклюзивті қосымшалары сіздің шығармашылығыңызды жүзеге асыруға көмектеседі. AI негізіндегі әсерлері бар Nvidia Broadcast қолданбасы және RTX 40 графикалық карталарында AV1 кодтауды қолдайтын 2 NVENC блогы қосымша қымбат жабдықты пайдаланбай ағымдарыңызды жаңа сапа деңгейіне шығаруға көмектеседі. Енді мұндай графикалық карта ойындар мен шығармашылық қосымшаларда не беретіні туралы сөйлесейік. Ойыншылар негізінен ойындарды екі түрін ойнайды. Ойындардың бірінші түрі бәсекеге қабілетті ойындар. Ол яғни CSGO, PUBG, Dota 2, LoL және де тағы да басқа ойындар. Мұндай ойындарда жоғары FPS маңызды. Бұл тек жеңіске жету үшін қажет. Мұнда бәрі қарапайым. Сізде FPS неғұрлым көп болса, экрандағы өзгерістерді соғұрлым тез көресіз және бірінші жауап беру мүмкіндігі соғұрлым жоғары болады. Демек жеңіске жету мүмкіндігі жоғары болады. Мұнда графикалық карта жоғары номиналды өнімділіктің арқасында да кадр жиілігін одан әрі арттыруға мүмкіндігін беретін DLSS технологиясының көмегімен жоғары FPS алуға көмектеседі. Сонымен қатар бәсекеге қабілетті әуесқойлар Reflex басқаруды жауап беретін ойын ішіндегі кідірісті азайту технологиясын қоса алады. Заманауи бір ойыншы және кооперативті ойындарда графиканың сапасы үлкен маңызға ие. Өйткені бұл керемет арнайы эффектілер нақты жарықтандыру, шағылысу, көлеңкелер, сондай-ақ динамикалық жарықтандыруы бар интерактивті орта ойын дизайнерлары ойлағандай ойын атмосферасына толығымен енуге мүмкіндік береді. Cyberpunk, Dying Light, Unreal Engine 5 және басқа да аппараттық сәулелерді бақылау жобаларын қараңыз. GeForce RTX сәулелік іздеуді жеделдетеді. Бұл жарықтандыруды, көлеңкелерді, шағылыстарды көрсетуге арналған ең озық көрсету технологиясы. Бұл әзірлеушілерге интерактивті ортамен және фотореалистік жарықтандыруымен керемет шынайы ойын көріністерін жасауға мүмкіндік береді. RTX графикалық карталары графикалық тұрғыда ең
озық сәулелік бақылау ойындарында максималды өнімділікті қамтамасыз етеді. Мұнда картаның жоғары өнімділігі ең маңызды болып табылады. Компьютерді жұмыс және шығармашылық үшін пайдаланатындар Adobe Photoshop, Premiere Pro және тағы да басқалар сияқты графикалық және бейне өңдеу қолданбаларының жеделдетуін бағалайды. RTX графикалық карталарының тенсорлық ядролар, автоматты маскалар, жақтау, баяу қозғалыс әсерлері, ажыратымдылықты арттыру, кадр жиілігін арттыру және тағы да басқа сияқты шығармашылық қолданбалардағы AI негізіндегі құралдарды жылдамдатады. AI негізіндегі құралдар күнделікті өмірге аз уақыт жұмсауға мүмкіндік береді. Біз сізге Nvidia Canvas және Nvidia Broadcast эксклюзивті қосымшаларын көруге кеңес береміз. RTX графикалық карталарының RT ядролары ойындарда фотореалистік графика ғана емес, сонымен қатар Blender Cycles, Redshift, V-Ray, Octane және де тағы да басқа да танымал қозғалтқыштар сияқты үш өлшемді көріністерді көрсету, яғни визуализациялау пакеттерде уақыттың үдеуін қамтамасыз етеді. Бұл сізге күрделі үш өлшемді көріністерді визуализациялауды бірнеше есе жылдамдатуға және жобаларыңызды тезірек аяқтауға мүмкіндік береді. Айта кететін жағдай тағы да жігіттер, бұл Poly GeForce RTX 4070 Ti Gaming Pro видеокартасын біз енді кастомизировать ете аламыз. Өздерің көріп отқандай экран бейненің алдында бізде болттардың бәрі шешіліп, кәдімгідей үстіне тағы да 3D принтермен заттарды шығарып, есептеп, сөйтіп оны бетіне жабыстыруға болады. Өзіңе арнайы өзіңнің стилистикаңды сәндеп, бұл видеокартаны өте әдемі қылып жасаң болады. Мысалы, мына Poly фирмасының адамдары мынандай Годзилланың түрін жасап, осындай стилистикада керемет қып әдемі қып бұл видеокартаны сәндеп қойған болатын. Енді бәрі өздеріңнің фантазияңа байланысты 3D принтерді қоса отырып, осы видеокартаны керемет қып сәндесеңдер болады. Рады, короче, біз компты мініп дайындап қойдық. Көп адам менен сұраған болатын. Сенің компың қандай, сенің характеристикаң қандай? Міне менің компым самый обыкновенный дейді, ең оңай, ең простой комп. Бірақ бұның корпусы менде өте ауыр корпус. Чистый металл, ішіне шаң кіргізбейді. Оны недавно мен ашқан болатын, тексерген болып, ішіне шаң жоқ етін. Ал қазір тағы да ашып көреміз, примерно бір ай бұрын ашқан шығармын. Ішінде шаң жоқ етін. Міне менің компым осындай, ішкі дүниесін көргілерің келетін болса, менде мына жері стекло. Таза стекло, пластик емес, орық стекло емес, чистый стекло. Так, жігіттер, менің компьютерім ішкі дүниесіне кіруге рұқсат. Қараңдар, GeForce RTX Gigabyte фирмасынан менде 3060 трек вентиляторны Vision OC етін. Енді қазір бұл сосканы алып тастаймызды, и мына сосканы сол жерге тығатын боламыз. Бәрін дайындап қойдық негізі. Одан кейін барып, мінекей мен ішкі дүниесі осы HyperX Fury, анау мынау туда-сюда. Ішінде менде Vision'ның тоже несі тұр, материнкасы тұр, смело көтеру керек. Политтың жаңағы 4070-ті. Енді қазір операция жасайтын боламыз. Скальпель бәрі дайын ба? Дайын. Скальпель дайын, атерка дайын. Өзің дайынсың ба, ең бастысы? Өзің дайын болса, онда let's go. Так, жеге қараңдар, кәдімгідей операция жүріп жатыр ғой мына жерде ше. Шұқырлысын ақтарып, пиндарын тығып, екеуін бәрін тауып, бәрі нормально, в общем. Енді қазір ана аяқта кнопкаға жете алмай жатыр. Аманның саусағы, в общем, салам алейкум болып жатыр мына жерде ше. Аламыз. О, ема, скальпель так көшке есейік мен. Ара бар ма, ара дейсің. Мұны науын басы көрік шығар. Басшы мен. Өзің басуға қорқып тұрсың ба? Башнегі кулерді. Басын кетіріп жүрмеш әйтеуір. Сенікі өзгеше сияқты ғой ана аяқта тұрған, Өзгеше сияқты ғой. Может, бас көтереді жарсын. Так, жегейш. Басын көтерем. RTX 3060 вентиляторын сатып алып қыман атпайсың. Может, етер. Тоқтаны былай етермейсің ба? Басылады ғой, басылады. Қарасай мына нан көрдің ба? Осындай сияқты. Тура мына азушка қалай тұр, тура солай тұр болды. Так, қазір мына біз, в общем, екі жақтап пытырлап тұрып алып тастайық, одан кейін жалғастыратын боламыз. Так, ё-май. Натуре ювелирная работа болды ғана жеге. Осындай менде видеокарта айтын контенттің бәрін, сендер көретін контенттің бәрі осы красавчикпен істеген болатын. Сатылады 8747 негізі. Мощный, тоже по себе мощный негізі RTX, бірақ мына екеуінің размерін салыстырыңдаршы, мына баласы оқып қалды ғой мынаның жәнде. Не мынау, ё-май. В натуре ғой, ема. Төбесінен түсір қара. Төбесінен түсір, мына вентиляторын салыстырыңдар. Мынаның вентиляторын қара. В натуре. Мынаншама прям кәдімгі кішкентай ма дедім ғой. Базар жоқ, в общем, төбесіне былай қойса.
қарашы мынау енді мынау не яғни гигант қой в натуре бар ғой ема. Айтпақшыдай біз бір азушканы шығарып тастадық, неге дейтін болсаңдар, өйткені жетуіміз қиын болып кетті мына кнопкаға ше. Сөйтсем екі кнопка екен ғой, көрдің бе? Это екі кнопка екен. Екі жағынан басын сен? Аха. Ну ничего, давайте дальше кірісейік. Біздің видеохан салайық. Пиндарды қосып қойдық. Мінекей ар жағын бәрін ашып, қалған жетпеген пиндардың бәрін тауып. Да, короче, потому что жалғастырамыз ой шемжеге, қазір мынаның бәрін салып, очень четкий қылып, әдемі қылып сендерге қосып көрсететін боламыз. Let's go. Так, давайте мына корпусқа, в принципе, сиятын, симайтын білейік. Ё-моё. Родной, сишь, пожалуйста. Так. Опа, кіргіздім. О, отырды. Мына арасындағы шелді қарасыңдар, ема бермедемін. Масқара мили үшін шел қатып қалды ғой арасында. Ема. Зато сұлтып тұрады ана енді. Я, чуть болған кезде вообще симай қалатын бет деген ой ғой. Так, мына жерде бәрі келіп тұр. Почти. Қарасай притык тұр ғой. Мынаны алып тастау керек болатын сияқты ғой, егерде симайтын болса. Оптесің қайда ұшты? Давай, родной. О. Давай мына жерден қойып кеткен. О, көрдің бе? We are the champions, my friends. We keep the fight until the end. Дегенсің. Апа, қысамыз. Все, четко. Ал енді біз пинімізді қосайық. Мына пинді мен... Ема. Мен мынаны ше қазір бүкіл әдемілігін көрсетейін десем бар ғой. Менде жоқ, мына құртып тұр ғой менде бәрін. Авермеден алып түсін. Я қазір бүкіл әдемілігін көрсету үшін сендерге мына Авермеден алып тастайын. Что-то мына керемет видеокартаға қалай айтсам болады. Мына өлі темірге қазір жан беруге дайынбыз ба жігіттер? Егер де дайын болсақ, обязательно лайк, комментарий және жарнаға тіркелді ұмытпаңдар. Ал как будто бір бар ғой, Эйнштейнді бір тірілтіп отқан сияқтың бар ғой. В натуре ғой кендер. Жоқ, в натуре бар ғой дейін. Жаңа қалай еді анда железный человектер бар ғой, Марк 2, Марк 3-лар тірілтіп атады ғой, тоқ беріп ше. Сол, мен железный человектағы жаңа Тони Старк болсам, мен жайында тұрған Джарвис қой, мысалы, Джарвис шол деген. Короче, жеге. Кейіндер алды, қайта көп әңгімесіз, в общем, давай тез-тез тайып, в общем, сөйтейік та, мынаның бүкіл әдемілігін көретін боламыз. Жоқ, в натуре ғой негізі ше, әдемі ғой негізі дегенсің. Көп сөз, боқ сөз жіктер. Бір тұқладым ғой. Тоқта мен дұрыс емес, әкетіп атырмын ғой екен. Бұлай екен ғой, айтпайсыңдар ма жіктер? Мәссаған. Ал, дайын болсақ? Осындай нәрселердің кәдімгі не ғой? Тактикалық не бар ғой? Тактикалық болсын ғой? Тактильный не ме? Давай. Все, жан бердік. Енді бізге бұл жерге тоқ керек. Тоқты қазір блок питанияға тұрамыз және де бұның қалай жұмыс жасағанын көреміз боламыз. Ал жігіттер, тоқ бердік. Қайқа бердік. Тоқ бердік. Енді қазір қосуға сәтсіз қортырып, смолда деп бастайық дегенмен енді. Unos, dos, tres, tras, tres. Кетті. Кетті. Ой, какая соска! Дегенсің, в натуре соска ғой, цветін қаралыш, әртүрлі түспен жанып жатыр ғой. Жанат бәрі жанат қараса, шеуім әдемі ғой, кәдімінде соска в натуре бар ғой. Ну, өшір кән. В натуре дерзкий екені қарандар. Үш вентиляторда пытырлатыр жұмыс істеп жатыр. Енді мынау енді білмеймін мынау эстетика маманды не мынау айтыңдаршы мынау. Мынау Polit фирмасының GeForce RTX Gaming Pro деген керемет видеокартасына қалай енді дуғол шапалақ ұрмаймыз айтыңдаршы мынау. Натуре соска, сосище. Базар жоқ. Енді комп натуре енді действительно әдемі болып көрінетін болды. Енді не дейміз енді? Қазір компты қосып давайте тезірек ойындарда тест жасайтын боламыз. Let's go.
Так, жігіттер, бәрін қостық, өздерің көріңдер, енді полный игровой процесске өтейік. Керемет видеокарта, сөз жоқ, бетін бәрін жауып, қазір сразу ойын процессіне сендерге бұл видеокартаны тамашалап берейін. Ал, кеттік. Это я не отдам! Эй! Эй! Стой! Серьезно? Я хочу поговорить. Так, что там, Джиги? Мына ойынға кіріп кеттің ғой, кәдімгі үндемей қалыппын ғой. Короче, Джиги, мен қазір Spider-Man Miles Morales'ті ойнап жатырмын. Мынаның FPS деген бешеный болыватыр. Кейде 300-ге дейін барады, кейде 250-де тұрады, кейде 180, 170, 160 сондай FPS-пен ойнап жатырмын. Йома, қараңдаршы, мынаның графикасы деген қандай керемет. Бүкіл максималды графикада мен қазір бұл ойынды ойнап жатырмын. Мына қараңдаршы, мына көріп отқан кәдімгі бір кинотеатрда отқан сияқтысың ғой. Лишний бір какой-то бір пиксель көрінбейді ғой мына жерде. Өйткені бұл жерде кәдімгідей бәрі әдемі, сглажено, керемет көрсетіліп тұр. Қараңдаршы, мына чё за соска мынау, ема. Абайландар, ема. Мына қарашы, бүкіл түстердің бәрін четко, анық көрсеткен. Неше түрлі свет, яғни трассировка лучей дейді ғой, қараңдаршы қалай четко көрініп тұр. Артынан қуалап жетем десең де, артындағы свет сенің, короче, үй комнатаның ар жағына дейін шығып тұрады ғой. До того красиво стелінген. Бұл Poly GeForce RTX 4070 Ti-дің күші, жігіттер. Мына қараңдар, мына жерде қандай керемет түспен бәрі выделяция етіп тұр, өз-өзін кәдімгі дегенде трассировка лучей дейді ғой, көрінір ма, четко анық көрініп тұр, прямо анық. Мен бұндайды біраз болды ойнамағалы. Негізі RTX-тің семействосы, жігіттер, достойный екен, көріндер ма, қандай керемет. Как будто реально действительно бір кинотеатрда отқан сияқты бір сондай ощущение бар. 250, қараңдар, 272 FPS және де процессор бар болғалы 79-75 сондай процентке ғана қызып тұрды, ше? Көріп тұрғанда менде 2К разрешение болды, ең 165 герцовка, NVIDIA Reflex бәрі қосылып тұр, және де DLSS, бұның бәрі не деген сөз, максимальная производительность қосылып тұр. Яғни бұл не деген сөз, бұл бізде әрине бұл ойын полный на максималках, бұл видеокарта смело шыққандай ойланбай көтеріп тұр. Соның өзінде бізде GPU бізде 80-90%-ға ғана нагруженный болып тұр, және де FPS 250 миллисекундқа дейін шағын болып тұр. Көріңдер өздерің 200 плюс смело өшім ойнай берсеңдер болады. Miles Morales'ті тексердік, енді келесі ойынға өтейік. Джиги, қазір көз алдарыңда сендерде Cyberpunk тұр, қараңдар. Cyberpunk тұр, және де 150 FPS-пен смело ойнап жатырмын. Енді настройкасына кіріп өтейік. Қараңдар, графикада отырмыз. Создание кадров DLSS включено. Супер разрешение DLSS ультрапроизводительности тұр, қарандар. Самый максималка, резкость DLSS максималка да тұр. Одан кейін қарандар, міне зернистость включено дейді. Хроматическая аберрация включено, глубина резкости включено, блики, қосылып тұр, размытие при движении высокий да тұр, ең жоғары да тұр. Контактные тени қосылып тұр, улучшенное освещение геометрии лиц қосылып тұр на жерде. Анизотронная фильтрация бәрі қосылып тұр, қараңдаршы, бәрі максималка, высокая, впечатляющая. Одан кейін барып қараңдар на жерде, невероятное качество отражений, невероятное. Көрдіңдер ма, максималка бәрі қосылып тұр. Одан кейін барып, айта кететін жағдай, трассировка лучей, яғни ray tracing деген нәрсе. Мінекей, менде бәрі қосылып тұр. Менің, яғни бұл Poly GeForce RTX 4070 Ti версияда смело уайымдамай спокойно ойнай берсек те болады. Трассировка лучей қосылып тұр. Отражение с трассировкой лучей қосылып тұр. Солнечные тени с трассировкой лучей қосылып тұр. Локальные тени с трассировкой лучей қосылып тұр. Және де освещение с трассировкой лучей бізде невероятно, яғни максималкада қосылып тұр. Енді осындай керемет настройкамен, яғни керемета максимальный графикамен 4К разрешение да біз қазір ойнайтын боламыз. Режим HDR-та жоқ, бұл қосылмайды екен, бұл пока жоқ екен бұл жерде. Так, все, смело, қарандар. Қарандаршы.
Easy 150 FPS жігіттер, easy просто бар ғой. Мынандай качествоны мен көрмегеніме біраз болды. Қараңдаршы, далаға шықтым, смело далаға шыққанның өзінде де менде ешқандай лаг жоқ, ешқандай просет жоқ, бізде FPS жоғары. Йома, қараңдаршы, спокойно ойнап, бұл негізі Киберпанк өте ауыр ойындардың бірі болып жатады негізі, және де бұл ойын өте бір забаганы бір ойын болып есептеледі. Так, короче, сендермен әңгіме айтуға менде уақыт жоқ. Мен қазір далаға шығып светпен қалай жұмыс жүргенін көріп өтейін. Ойбай, мына түрі немене бәле, ема, ары кетті бауырым. Так, бізде қараңдар, светпен жұмыс өте керемет. Бұл жерде өйткені трассировка лучей, яғни рейтрейсинг бізде қосылып тұр на максималках, DLSS 3-ші поколение, NVIDIA Reflex деген бар, одан кейін бар, бьема, бәрім на максималках жігіттер жүгіреміз. Қараңдар, как приятно дейді ғой, қалай ойнағанға, қалай ыңғайлы, ема, машинаға, көлікке отырайық, сөйтейік та, көлікпен қазір біз дальше баратын жерімізге барайық. Жоқ, мына артына отыр дейді ғой маған. Так, мына қараңдаршы, мына свет, мына будың түсін қараңдаршы, бәрі четкий болып тұр ғой кәдімгідей ше. Мына қараңдаршы, мына мәшеті прям кенді в натуре бір скоро бір шын өмірі сияқты болатын сияқты ойынның іші ше. Ал біздің келесі ойын жігіттер Battlefield 2042. Последний бізде Battlefield'тардың бірі, ең керемет, ең жоғары настройкада ойнап жатырмыз. Қарап байқап тұрсыңдар, блик, свет, тень, бәрі идеально. Неге дейтін болсаңыздар, өйткені бұл видеокартаның керемет күші. Қазір мен сендерге полный ойынның настройкасын көрсетейін. Параметры, так, дисплей міне өзі қосылып тұр екен. Так, полный экран 2К-да, 165 Гц пен настроены қазір бізде. Міне графика особый тұр, яғни ең жоғары, яғни ультра графика байқап тұрсыңдар, бәрі қосылып тұр бізде. Так, астығыра түсіре береміз. Мінеки, дополнительно бізде DLSS качество да қосылып тұр, яғни ең жоғары качество. Трассировка лучей для фонового затенения қосылып тұр. Низкая задержка NVIDIA Reflex бізде, плюс усиление включено, плюс усиление болып тұр, көрдіңдер ма? Индикатор задержки бізде жоқ. Мінеки вертикализация бәрі қосылып тұр, яғни рендеринг последующих кадров та қосылып тұр. Осындай максималка бізде настройкамен қараңдаршы, вообще зависать етпейді. Полный производительность, яғни мықты көрсетіп тұр. Видеокарта өзін осы ойында мощно көрсетеді. Жаңа ойында қиналмай ойнағанға не жетсін жеге. Қарандаш, әшейін қазір мен сендерге өз скиллымды көрсетейін десем, блин, мен нуппын ғой по идее ше. Бірақ деген мен енді қазір сендерге өзімнің скиллымды көрсетемін. Мұнағаны ойнаған одно удовольствие, көрдіңдер ме? Одно удовольствие, яғни сенің жеңіске жетуіңе видеокарта барлығын жасап тұр. Ой, ё-майо, саған керегі өзің көргендей, қазір ғана осы сценада көргендей тек қана скилл, бауырым. Но ничего, сазайын тарттырып жіберем қазір бар ғой ше, көрсетем қазір. Come on! Так. Ох, ё, адам зәресін алдың ғой, не алып жүрсің бұл жерде? хп-ны толтырып алдық. Көрдің, төбеде, родной. Скиллды көрсетіп жіберейік, родной. Төбеге қарай шығамыз, родной. Көрдің яқта біреуді. Высадка екен ғой, так. Опа! Бергеле! Come on! Ой, ё-майо! В общем, жігіттер, видеокарта сендерге, в общем, победаға бәрін жасап отыр. Бірақ, скиллмен саған көмектеспейді, өйткені ол бізде уже лично өзімізге байланысты нәрсе. Өздерің көрдіңдер, Battlefield 2042 новый ойын, жаңа ойын болғанымен де спокойно мына видеокарта бұны көтереді. Отомстету керек! Ой, блин. Короче, басқа ойынға өте берейік. Так, мінекей жігіттер, Counter-Strike Global Offensive ойынына да келдік, яғни CSGO-ға келдік. Бұл жерде бізде стабильный 200-300 FPS смело көрсетуде. Яғни кейде даже 400 FPS-ға дейін барады. Қараңдар, любой игрокты, главное скиллинг болса болды, любойын айыруға болады. А так технический жақтан бұл видеокарта саған бүкіл жағдайыңды істеп отыр өзі де. Максималдық графикада ойнаған өте ыңғайлы. Жалпы CSGO туралы не айта бересің? Бұл жаңа ғана Battlefield ойында зависать етпеген видеокарта, яғни ол уже Counter-Strike'та да точно железобетонно зависать етпейді, достым. Осындай кооперативті, яғни соревновательный ойындарда мен саған тест тоже жасап көрсеттім. Мінекей, өзің көріп отқанда ешқандай бізде проблема жоқ бұл видеокартамен. Қазіргі таңда ең новый видеокарталардың бірі, родной. Мен өзім лично бұл видеокартаға максимально ырза болдым. Өйткені мен ойнайтын қиын ойындардың бәрін бұл видеокарта оңайлықпен көтереді. Қазіргі таңда ең заманауи ойындарда да ешқандай лаг, ешқандай просет, ондай ештеңке жоқ. FPS стабильно,
зависание жоқ, кадр деген керемет, кез келген адамды бірінші көруге мүмкіндігім бар. Ал енді мен сенің ойындағы нәтижеге көзіңді жеткіздім деп ойлаймын. Сол себепті дәл өзіміздің келесі кадрларға алса берейік. Йоу, жігіттер, қазір мен сендерге ойынды жалпы көрсеттім. Қалай бұл видеокарта өз-өзінің ойында ұстайтын бәрін. Бізде далада уже қараңғы болып отыр. Біз шыққалы уже біраз уақыт болып қалды, әжептәуір уақыт болды. Енді не дейміз, енді уже түн болып отыр, кәдімгі реально түн болып отыр. Мен әлі видеоны монтаждап жатырмын, және де бұл видеоны мен аяқтау үшін қайтып қазір телефонды ұстап отырмын, жігіттер. Міне менің сосочкам RTX Palit GeForce RTX 4070 Ti. Реально, жігіттер, достойный видеокарта екен. Не дейміз, енді қазір мен әлі бұл видеоны монтаждап жатырмын, көріп отқандай өздерің. Бұл видеоны қазір бітетін болам, одан кейін уже результат міне осы деп есептеңдер. Бұл уже видеоның аяғы. Сен егерде осыған дейін көріп жатсаң, бұл видеокартаға ссылка мен қалдырып кетемін. Егерде өзіңе қызық болып алғың келетін болса, смело описаниеда ссылка бар, содан өтте қызықтырса сені обязательно сатып ал. Ал не дейміз, менің бір күндік өмірімді сен көрдің, осылай менің бір күнім өтетін. Енді бүгін осындай болды, ертең бірақ бұндай болады деген сөз емес, бірақ все равно менімен бірге целый день болғаныңа саған тоже рахметімді айтамын. Егер өз ойыңды комментарийға жазып кет, егерде видеоны обязательно лайк комментарий жазды, сосын барады. Егерде осындай видеолар көбірек шығар дейтін болсаң, тоже комментарийға өз ойыңды жазып кет, мен бәрін оқимын, маған өте қызық. Саламатты болыңдар. Сендермен бірге болған мен Эдди. Видеоны көргенше, пока.